Мен қызым 8 сыныптан бастап осы ату спортына қатысып, 15 жасынан міне бүгінгі күнге енді үлкен дәрежеге жетіп отыр. Барлықтарыңызға енді Алматы облысы мына жерде және ЦСКА-дан келіп жатыр, бізді құттықтап жатыр. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Және біз ойлаймыз, бұл тек қана біздің отбасымыздың жеңісі емес, бұл бүкіл Қазақстанның жеңісі. Рахмет сіздерге. Енді көңіл күй тамаша. Осы елге оралғанымызға өте қуаныштымын. Медаль алып келгенімізге қуаныштымыз. Осы үш дисциплинада выступать еттім: командалық сайыста, жеке сайыста және де жұптық сайыста. Енді екі сайыста алтын алып отырмын, бір жекелей сында қола алып отырмын. Енді жарыс енді өте жақсы өтті, дайындық жақсы болды. Енді қарсыластарым енді әрине де өте мықты, бірақ та енді бізде кем емеспіз. Олимпиада ойындарына лицензия енді ойнатыла бастады. Енді соған қазір кішкене демаламыз да, соған дайындығымызды бастаймыз. Лицензия ұтып, сосын олимпиадаға дайындаламыз, бұйыртса.